Хей, осы видеода мен сендерге Космоның арнасын ұсынамын. Бұл арнада өте кереметтей видеолар шығып отырады. Готе Космоның арнасына тіркеліп кетейік. Бұл балада қызықты әрі сапалы видеолар шығады. Готе соңғы видеосына барып, Клейфидан келдім деп осы баланың көңіл күйін көтеріп жіберейік. Осы балаға тіркелген адам ертесі күні 5000 теңге тауып алсын. Аумин! Йоу, барлықтарына салам, сендермен Клейфи, және де бүгінгі видеода мен сендерге өзімнің ашқан кланыма набор болып жатқаны жайлы айтқым келеді. Осы видеоға лайктарымызды басып, менің арнама тіркеліп отырамыз. Ендеше мен өзімнің видеомды бастай беремін. Кеттік! Жүрегім менің молодой, достарым менің золотой, бауырларым бар дорогой, ақшығы ғажап қой. Йоу, мінекей, балдар, енді біз өзіміздің кереметтей ойынымызға да келіп жеттік. Және де бүгінгі видеода мен сендерге өзімнің ашылған кланыма набор болып жатқаны жайлы айтқым келеді. Осы видеоға лайктарымызды басып, осы видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Иә, балдар, енді мен кеше ойланып, толғанып, соңғы бір шешімге келіп, клан ашуды шештім, балдар. Кланымның аты Арыстанс. Бұл кланда мен тек қана қазақтың арыстандай жігіттерін қабылдайтын боламын. Енді қазақтың барлық жігіттері арыстандай, өйтіп бөліп жарудың қажеті жоқ, балдар. Арыстанс деген ник өзіме қатты ұнап қалды. Және де, иә, балдар, солай. Егер де менің кланыма кіргісі келетіндер болса, төменде описаниеда және де закрепленный комментарияда анкета толтыратын жер болады. Сол ссылкаға өтіп, анкета толтырсаңыздар болады. Енді, балдар, осы видеода мен сендерге анкетаның барлығын осы видеода айтпаймын, себебі осы видеоның комментариясына да қалдырып кететіндер бар. Сол себепті мен сол ссылкаға өтіп, анкета толтыруларыңызды сұраймын. Алдағы уақыттарда осы каналда немесе осы кланның основной бір каналы болады. Сол каналдарда КВ, тренировка, тағы да басқа заттар шығып тұратын болады, балдар. Енді кланға кіргісі келетіндер болса, анкета толтырып кетеміз. Енді, балдар, мен ава, скин барлығын дайындап қойған болатынмын және де тек қана ресурс пак қалды дайындалмаған деп айтсақ та болады. Енді алдағы уақыттарда өзімізге РП жасататын боламыз. Енді, балдар, кішкене спойлер айта кетейін. Енді менің баяғыда кланым болды. Ол жерде мен тек қана игроктарды ала бердім, ала бердім, ал донатерлерді вообще алмадым деп айтсам да болады. Енді осы кланымда мен тек қана ПКшерлерді және де донатерлерді алатын боламын. Ары кетсе МВП премиум элиум. Иә, балдар, енді мен тек қана элиум премиум, ары кетсе МВП-ны аламын. Сол себепті, балдар, мен игроктарды алмаймын деп жатқаным жоқ. Бір екеуін алатын шығармын, скилловой пацандарды. Егер де игрок болып тұрып, скилліңіз ноль болса, мен сіздерді кланға алмаймын, сразу айта салайын, балдар. Енді, балдар, осы видеоны түсірмеуге де болар еді, бірақ та мен сендерге арнайы бір видео қылып түсіргім келді. Енді осы видеоға готе лайктарымызды басып, комментария жазып кетеміз. Енді алдағы уақыттарда тренировка, КВ барлығын осы кланның основной YouTube каналына салып отыратын боламын. Енді осы каналыма салсам, актив түсіп кетуі мүмкін, балдар. Енді осы катканы мен озвучить етіп отыра берейін, басқа айтатын дым қалмады. Такс, енді біз өзімізге 100 материал жинай салайық. Такс, оу, бізге қонақ келіп қалыпты. Такс, все, балдар, изи. Енді осы видео сендерге ұнаса, лайктарымызды басып, менің арнама тіркеліп отырамыз және де кланға кіру үшін анкета толтырып кетеміз. Давайте, балдар.